Филимонға жазылған қат. Иса Масих үшін тұтқын болған мен, Павелден, һәм туысқанымыз Тимофейден, біздер менен бірге қызмет ететұғын сүйіклі Филимонға сәлем. Және де апамыз Афияға, біздер менен бірге Құдайдың әскері болған Архипке, һәм сенің үйіңдегі сенушілер жәмәтіне де сәлем жоллаймыз. Әкеміз Құдай һәм иеміз Иса Масих сіздерге мейірім һәм тынышлық берсін. Мен дуа еткенімде сені тілге алып, Құдайыма бар қолла шүкірлік білдіремен. Себебі сенің иеміз Исаға деген сенімің һәм бүткіл сенушілерге деген сүйіспеншілігің хақында естіп атырман. Сеніміңді басқалар менен бөлісуде тәсірлі болуың үшін қолласы Масих арқалы біздер ие болатұғын әр қандай игілікті білуді жетілісіп баруың үшін дуа етіп атырман. Өйткені, туысқаным, сен себеплі сенушілердің кеуілері көтеріліп қалды. Солай етіп, сенің сүйіспеншілігің маған үлкен қуаныш һәм тәселле берді. Сондықтан Масихтың елшісі сипатында вазипаңды атқаруды саған бұйыруға билігім болса да, қазір Иса Масих үшін тұтқын болған мен, ғарры Павел, қамақта менің ұлым болған Онисим үшін сеннен сүйіспеншілікпенен өтініп сұрайман. Ол бір уақытлары саған пайдасыз болған еді, бірақ енді болса саған да, маған да жүдә пайдалы болып қалды. Оны, яғни өз жүрек бауырымды саған қайтарып жіберіп атырман. Қош хабар үшін қамақта болғанымда, сенің орныңда маған қызмет етуі үшін оны жанымда алып қалуды қалер едім. Бірақ сенің істейтұғын жақсылығың мәжбүри түрде емес, ал өз ықтиярың менен болуы үшін сенің қайылшылығыңсыз еш нәрсе істегім келмеді. Мүмкін, оның сеннен уақытша айыра түскенінің себебі оны мәңгіге қайтарып алуың үшін болған шығар. Оны енді құл деп емес, ал құлдан зият сүйіклі туысқаның сипатында қабыл ет. Әсіресе мен үшін ол жүдә қадірлі, ал сен үшін болса, ол һәм құл сипатында, һәм иеміздегі бір туысқан сипатында және де қадірлірек болады. Сондықтан, егер мені жолдасым деп санайтұғын болсаң, оны мені қабыл еткендей қабыл ет. Ол саған қандайда бір жаманлық істеген болса, ямаса қарыздар болса, менің есабыма жазып қой. Мен, Павел, бұны өз қолым менен жазып атырман. Мен төлеймін, ал сенің маған өз өмірің менен қарыздар екеніңді айтпай-ақ қояйын. Ауа, туысқаным, мен сенен иеміз алдында бір жәрдем алайын. Масих алдында кеулімді көтер. Құлақ асатұғыныңа сеніп, саған жазып атырман. Сенің айтқанымнан да артық істейтұғыныңды білемен. Соның менен бірге маған тұратұғын бір орын да таярла. Өйткені, Құдай сіздердің дуа етіп сұрағанларыңызға жауап беріп, мені сіздерге жіберетұғыннан үміт етемен. Иса Масих үшін менің менен бірге тұтқын болған Епафрас саған сәлем айтып атыр. Және де біздер менен қызмет етіп атырған Марк, Аристарх, Димас һәм Лука да саған сәлем жоллап атыр. Иеміз Иса Масихтың мейірімі сіздерге яр болсын.